Сәлем достар, мен қазір қыздарға мектепке барғанға жеңіл әрі оп-оңай уақытты да аз алатын макияждың түрін көрсететін боламын. Оны директор апайлар қатты байқамайды, ал сіз оны қатты байқамас үшін тонал күні өте көп жағудың қажеті жоқ. Достар, мына жақта сестренкам отыр, оның сөйлегеніне мән бермейміз. Мына жақта шығып жатқан достарға мән бермей қойыңыздар. Бүгін біз ауыз ашар жасағанбыз, соған кісілер шақырдық, и солармен ол кісі өзі жеке отыр, мен мына жақта кішкентай сестренкамен өзім жеке отырмын. Короче, мен бірінші спонжды сулап, қатты суламаймыз, дымқыл болып суатамыз да, ол дәу болғаннан кейін оның ыңғайлы жермен бетімізге тонал жағып, бетімізді ақырын не істейміз, тонал жағамыз. Ақырын тонал жан-жаққа не істейміз ғой. Сосын көздің астына қалай еді, ұмытып қалдым, достар. Шетке жағасыздар да тоже оны ұрып не істейсіздер. Сосын қастарыңызды жасайсыздар, яғни қасты гель для бровимен жасап шығасыздар. Оны сосын жай ақырын бояу керек, қатты қою қылып бояп қойсаңыздар, оны директор апайлар байқап ұрсуы мүмкін. Және де сосын ерінді ең бірінші карандаш для губпен бояп, сосын бір ыңғайлы помадамен, сосын сыртынан бальзам сияқты помадамен жағасыздар. Сосын черныймен екі жақтағы кірпіктерді көтеріп, сосын тушпен ары қарай көтерсеңіздер, мынандай болып кірпіктеріңіз тұрады. Оны бірақ қатты көтерудің қажеті жоқ, себебі ол білініп тұрады, что апайлар сені боянды, бетке тонал жақты деп ойлап қалады. Мысалы, кеше деп жұма күні осы макияжды жасап едім, мені ешкім байқамады, себебі мен тонал көп жақпадым, және де кірпігімді қатты көтермедім, ернімде қатты боямадым. Егер менің осы кеңесім ұнаса, мектепке боянып барғың келсе, маған тіркеліп жаз. Және де күшті крабикпен де жасау мүмкін, бірақ оны кейін жасайтын боламын. Бірақ ұнаса лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Бай-бай.